Осыдан 30 жыл бұрын қазақ елінің жарқын болашаққа қадам басқан кезеңі басталды. 1990 жылы 24 сәуірде саяси көшбасшы Нұрсұлтан Назарбаев қазақ КСР президенті етіп сайланды. Дәл осы жылы Қазақстан Республикасының тәуелсіз, егемен мемлекет мәртебесін анықтайтын алғашқы маңызды акт, яғни 25 қазанда декларация қабылданды. Ал 10 желтоқсанда тұңғыш президентті салтанатты түрде ұлықтау рәсімі өтті. Арада бір жыл өткеннен кейін 16 желтоқсанда Қазақстан өз тәуелсіздігін заңмен бекітті. Ата заң тәуелсіздіктің негізгі құндылығы. 1993 жылы қабылданған конституция ұлттық мемлекеттік тәуелсіздікті құрудың негізін қалап қана қойған жоқ. Сонымен қатар мемлекеттік басқару жүйесінің құрылымдық реформаларының бастауы болды. 1995 жылы тамыздың 30-ы қабылданған конституция күні бүгінге дейін қолданыста. Мемлекеттік рәміздер бұл біздің мемлекетіміздің, біздің егемендігіміздің берік негізінің бірі. Олар тәуелсіздіктің қасиетті біріктіруші образын білдіреді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Кез келген мемлекеттің егемендігі мен біртұтастығын бейнелейтін айрықша көрінісі ол мемлекеттік рәміздер. 1992 жылы 4 маусымда Қазақстан Республикасының рәміздерін бекіту жөнінде заңға қол қойылып, президент резиденциясы мен парламент үйінің төбесіне ту көтеріліп, елтаңба орнықты. Араға бірнеше ай салып, 11 желтоқсанда мемлекеттік әнұранның мәтіні бекітілді. Елдің дыбыстық рәмізінің танымалдығын арттыру үшін 2006 жылы жаңа мемлекеттік әнұран қабылданды. Оның негізі ретінде халықтың арасында кеңінен танымал «Менің Қазақстаным» патриоттық әні таңдап алынды. Осы тұста елбасы әннің мемлекеттік мәртебесін арттыру мақсатында оның бастапқы мәтінін өңдеді. Еліміз тәуелсіз болғаннан кейін іргелі мемлекеттің шекарасын дербес күзету саясаты күн тәртібіне қойылды. Осы мақсатты жүзеге асыру үшін 1993 жылдың 13 қаңтарында Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасы туралы және Қазақстан Республикасының шекара әскерлері туралы заң қабылданды. Семей полигонын жабу шынында да күтпеген үлкен қадам болды. Елбасымыздың бұл бастамасы Біріккен Ұлттар Ұйымы және басқа да халықаралық ұйымдар тарапынан қызу қолдау тапты. Бұған дейін мұндай әрекетке ешкім де барған емес. Сөйтіп 1991 жылы 29 тамызда Семейдегі ядролық сынақ полигоны ресми түрде жабылды. Араға 2 жыл салғанда біздің еліміз ТМД мемлекеттерінің арасында бірінші болып ядролық қаруды таратпау жөніндегі келісім шартқа қол қойды. Осы ұстаныммен 1996 жылдан бастап Қазақстан ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу туралы шарттың қатысушысы болды. Егемен елдің алғашқы жылдарының мемлекет тарихындағы алатын орны ерекше. Өйткені күні кеше өз тәуелсіздігін жариялаған қазақ еліне дербестігін танытып, тұтастығын сақтап қалу үшін барын салуға тура келді. Сыртқы саясатты дамыту 1992 жылдың 2 наурызында Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымына мүше болуынан бастау алды. Бұл Нұрсұлтан Назарбаевтың президент ретінде алғашқы шетелге сапары еді. Сол жылы 15 мамырда ұжымдық қауіпсіздік туралы шартқа да қол қойылды. Еуразия құрлығындағы бүгінгі таңдағы интеграциялық үдерістердің тарихында Еуразия-Азиялық экономикалық қауымдастықтың алатын орны ерекше. 2000 жылдың 10 қазанында Астанада бірнеше ел басшылары, соның ішінде Қазақстан Еуразия-Азиялық экономикалық қауымдастықты құру туралы шартқа қол қойды. Ал 2001 жылдың 30 мамырында барлық қатысушы елдер ратификациялаған ғаннан кейін аталған шарт күшіне енді. Туғаннан татулық пен достықты қадір тұтатын қазақ халқы ұлтаралық және дінаралық татулығымен әлемді өзіне қаратты. 1995 жылдың 1 наурызында құрылған Қазақстан Халықтар Ассамблеясы дүние жүзіне үлгі бола білген тұрақтылықтың феноменіне айналды. Бұл ешбір елде болмаған ерекше саяси маңызы зор құрылым. Қазақстанның тағы бір жетістігі Сарыарқада жаңа Астана тұрғызуы.
1994 жылы Қазақстан Республикасының парламент отырысында елбасы Қазақстанның астанасын Алматыдан Ақмолаға көшіру туралы шешімі қабылданды. Құрылыс қарқынын арттыру әрі инфрақұрылымын дамыту мақсатында 1997 жылы Ақмола қаласында Ақмола арнайы экономикалық аймағы құрылды. Ол белгілі бір деңгейде жаңа елорданың дамуына өз септігін тигізді. Осылайша 1997 жылы 10 желтоқсанда Ақмола қаласы салтанатты түрде Қазақстан Республикасының астанасы болып жарияланды. Осы сәттен бастап елорда жүрегі сарыарқа төрінде соға бастады. 1998 жылы 6 мамыр күні елбасының тікелей бастамасымен Ақмола қаласының атауы Астана деп өзгерді. 2019 жылы 20 наурызда Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ұлықтау рәсімінде ел астанасын республиканың тұңғыш президентінің құрметіне Нұр-Сұлтан деп атауды ұсынды. Қазақстан бейбітшілік пен келісім орталығы. Түрлі этникалық және конфессиялық топ өкілдері татулық пен түсіністікте өмір сүруде. Діннің қоғамдағы маңызы артқанын жіті сезіне отырып, тұңғыш президентіміз республика елордасында 2003 жылы 23-24 қыркүйекте әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының бірінші съезін өткізді. Бүгін ежелгі қазақ жері зор мәртебеге ие болды. Ол әлемдік және дәстүрлі діндердің лидерлері мен жоғары өкілдерін жер шарының түпкір-түпкірінен өркениеттер мен діндер арасындағы үнқатысуға шақырып отыр. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. 1997 жылғы тұңғыш президенттің халыққа жасаған алғашқы жолдауы Қазақстанның 2030 жылға дейінгі стратегиясына арналып, бұның өзі ұлтымыздың болашаққа деген сенімін нығайта түсті. Қазақстан 2030 стратегиясы шын мәнісінде тарихи оқиға, тарихи меже болып қалыптасты. 2013 жылға дейін стратегияның белгіленген негізгі міндеттемелері орындалды. Соған байланысты 2012 жылы желтоқсанда мемлекет басшысының ел халқына жолдауында Қазақстан 2050 жаңа стратегиясы таныстырылды. Оның басты мақсаты мықты мемлекеттің, дамыған экономиканың және жалпыға ортақ еңбектің негізінде берекелі қоғам құру. Қазақстан әлемнің ең дамыған 30 елінің қатарында болуы. Қалыптасқан мемлекеттің стратегиялық серпілісі Қазақстан 2030-дан Қазақстан 2050-ге. Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің архиві. Қазақстан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына 1992 жылы кірді. Ал 18 жылдан кейін 2010 жылы Еуропалық қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымына төрағалық етті. Бұл қазіргі мемлекет тарихындағы маңызды кезеңдердің бірі болды. Біздің еліміздің Еуропалық қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымында төрағалығының ұраны сенім, дәстүр, ашықтық және толеранттық. 2011 жылы қаңтар-ақпан айларында елорда мен Алматы қаласы спорт саласының қайнаған орталығына айналды. Алғаш қысқы Азиада ойындары өтті. 6 жылды артта қалдырып 2017 жылы елдің мәртебесін көтеретін тағы бір ауқымды шара қысқы Универсиада ойындары өткізілді. Әлем көз тіккен айтулы спорт мерекесі баршаларыңызға құтты болсын. Рахмет. Кезекті Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізу Қазақстанның бас қаласына бұйырды. Бұл еліміздегі ірі жобаларының бірі болды. Мұндай шараны Астанада ұйымдастыру Нұрсұлтан Әбішұлының идеясы болатын. Көрменің болашақтың энергиясы атты тақырыбы ең үздік әлемдік энергия сақтау технологиясын. Бүгінде бар баламалы энергия көздерін пайдалануда жаңа әзірмелер мен технологияны пайдалануға мүмкіндік берді. Оған 115 мемлекет және 22 халықаралық ұйым қатысты. Көрмені 4 миллионға жуық адам тамашалады. Олардың 500 000 басқа елдерден келді. Елбасының кемеңгер басшылығының арқасында Нұр Отан партиясы еліміздегі жетекші саяси күшке айналды. Партияның қалыптасу және даму тарихы тұңғыш президенттің есімімен тығыз байланысты. Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясының құрылуы мен қалыптасуының басы-қасында болды. Сондай-ақ ол партияның идеялық қолдаушысы болып табылады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тәуелсіз Қазақстанның негізін қалаған ұлы қайраткер. Ол мемлекетімізді бүкіл әлемге танытты. Егемен еліміздің стратегиялық даму жолын айқындап, халқымызды ортақ мақсатқа жұмылдырды. Тұрақтылық пен татулық, береке мен бірлік.
Елбасының сарабдал саясатының нәтижесі. Кез келген мемлекеттің тарихында өшпес із қалдырған бірегей тұлғалар бар. Олардың сіңірген еңбегін бағалай білу және жан-жақты дәріптеу өскелең ұрпақтың парызы. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Елбасы негізін қалаған мемлекет дамуының негіздері мен негізгі қағидаттары күні бүгінге дейін жалғасуда.